Ақмола облысында қолданбалы өнерді кәсіп еткен шеберлердің қатары көбейіп келеді. Алайда оларды бір ортаға біріктіретін облысты қауымдасты қажет дейді осы істің басқасында жүргендер. Бүгінде аймақта жүздеген қолөнер шебері бар болса, өкінішке қарай солардың тек 20 шақтысы ғана қазір көпшілікке өз бұйымдары мен туындыларын ұсынып жүр. Бұған не себеп? Сауалдың астарына тілшіміз Дамир Берікұлы үңіліп көрді. Степногорлык Наталья Гегерттің қолданбалы өнермен айналысып жүргеніне тура 5 жылдан асыпты. Бала күтіміне байланысты демалыста басталған әуестік қазір сүйікті ісіне айналды. Бүгінде бұл өнерге Наталияның көршісі де қызығушылық таныта бастапты. Себебі оның қолынан шыққан қуыршақтар ересіз көздің жауын алады. Материал я использую любой и разный. Мен жалпы кезгелген материалды қолдана берем. Ол жасайтын бұйымдарға байланысты керек болса, газетке дейін кәдеге жаратуға болады. Енді гарманым осы сүйікті өсімді ары қарай дамытып, үйренем деушілерге тәлім беру. Содан соң әрине қолөнерді табыс көзіне айналдыру. Ал қолөнерді табыс көзіне айналдырып, білгеніңді басқаға үйрету шебердің аймаққа мықтап танылмайынша оңайға соқпайды, дейді көкшетаулық суретші Людмила Яроцкая. Оның айтуынша, бүгінде қолөнер шеберлеріне қолдау ауадай қажет. Себебі табандылық пен сабырлықты талап ететін бұл сала жұрт назарына енді-енді ғана ілініп келеді. Көрме көп болғанмен келушілер аз. По области у нас человек 15 таких активных. Облыс бойынша негізінен бізде ешқандай көрмелерден қалмайтын 15 шебер бар. Оның ішінде Бурабай, Зеренді, Сандықтау және Қорғалжың аудандарының қолөнершілері белсенді. Ал көбіне алыс аудандардан облыс орталығына келу оңайға соқпайды. Сондықтан жергілікті жердегілер қолдау білдірсе дейміз. Людмила басқарып отырған қауымдастық ассамблея жанынан 2011 жылы құрылған болатын. Бүгінде бұл ұйымға 60 шақты шебер мүше, ал олардың ішіндегі белсенділер өте аз. Оның үстіне бұл қауымдастық этномәдени орталықтардың шеңберінен асылмайды. Дегенмен олар алдағы уақытта аудандардан өз филиалдарын ашуды жоспарлап отыр. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысы, 24 кезет.